Шымкентте жеңіл көлік жол бойындағы экскаваторға соқтығысып салдарынан жасқа толмаған сәби көз жұмды. Соққының жойқын болғаны сонша көлік ішінде болған үш адам ауыр жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Шұғыл көмек көрсетілгенімен олардың бірі көз жұмған. Жол бойындағы бейнекамераға түсіп қалған кадрден экскаватордың жол ережелерін сақтамай солға қарай кілт бұрылғанын байқауға болады. Тап осы сәтте арнайы техниканы басып озбақ болған жеңіл көлік қатты жылдамдықпен соғылған. Оқиға куәгерлері ауыр соққы алған адамдарды әрең шығарып алды. Дәрігерлер қазір аман қалған екі азаматтың өмірі үшін күресуде. Сондай-ақ кеше Түркістан облысындағы жол апатынан ауруханаға түскен екі азаматтың жағдайы әлі де ауыр. Бас ми жарақатын алып, бірнеше сүйектері сынған олар жансақтау бөлімінде жатыр. Санитарлық авиация арқылы облыс орталығынан травматолог, хирург мамандар шақыртылды.